Шалғастырамыз, колледждерге бөлінетін мемлекеттік тапсырыс көлемі артады. Осылайша биыл 120 мыңнан астам қазақстандық тегін техникалық және кәсіптік білім алмақ. Бұл туралы Білім және ғылым министрлігінде айтылды. Ахмет Балтанова тарқатады. 5-ші сыныптан бастап тігінші дизайнер болуды армандаған Айкен бүгінде технологиялық колледждің 3-ші курс студенті. Білім ордасымен келісім шартқа отырған мына ателеге мамандығының қыр-сырын үйрену үшін жиі келеді. Мен өз басым бұл мамандықты бітіргеннен кейін жұмыссыз қалудан қорықпаймын. Астананың өзінде ателье қаншама біздің студенттер сұранысқа ие. Жаңа оқу жылында техникалық және кәсіптік білімге бөлінетін гранттар саны 25 мың артады. Осылайша 120 мың түлекке тегін білім беру жоспары енгізілді. Бүгінгі күні 300 мың, 400 мың теңгеге жалақыға наубайшы таба алмай отыр. Техникалық мамандықтарға, колледждерге гранттардың саны көбейген өте дұрыс болды. Президент бизнес өкілдерімен кездесуінде колледждерді шефтік қамқорлыққа алу тәжірибесін дамытуды ұсынды. Бұл өз кезегінде студенттердің кәсіп орындарда тәжірибеден өтіп жұмысқа орналасуына мүмкіндік береді. Әрі жастар арасындағы жұмыссыздық мәселесінің де шешілуіне сеп болмақ. Мәселен, Айкен тәжірибеден өтіп жүрген тігін ателесі жыл сайын 2-3 колледж түлегін жұмысқа қабылдайды. Себебі көбіне ынталы жастар келеді, дейді кәсіпорын басшысы. Қолынан іс келетін жастарды бірнеше ай дайындап, сосын жұмыс ұсынамыз. Бізде тек тәжірибелі маманды жұмысқа қабылдау керек деген талап жоқ. Бүгінде елімізде 530-дан астам колледж бар. Сондықтан білім ошақтарын қолдайтын кәсіпорындар қатарын арттыру қажет. Осы мақсатта тәжірибеден өтуге келген студентке жетекшілік еткен маманға сыйақы төленеді. Ал практика кезеңі студенттердің еңбек өтіліне есептеледі. Жұмыс берушілерді өзіміздің сол колледждерде құрылған қамқорлық кеңестерінің құрамына кіргізіп, жалпы колледждерді басқаруға, сонымен бірге мынау индустриалдық кеңес деген бар. Бұл жалпы колледждердегі оқу бағдарламаларына жасап, соларға көмек көрсетеді. Соның құрамына енгізіп, жалпы осы оқу бағдарламаларын жасауына да үлес қосады деп ойлаймыз. Жыл сайын шамамен 145 мыңға жуық студент орта білімді тәмамдайды. Олардың 70% еш қиындықсыз жұмысқа орналасады екен. Десе де елімізде жұмысшы мамандар тапшы. Сондықтан білім саласындағы жаңа өзгерістер білікті кадр дайындауға, жастарды жұмыспен қамту мәселесін шешуге оң ықпалын тигізері сөзсіз. Ахмет Балтанова, Жасұлан Жақсай, ұлттық арна.